Лағатты ұстаздар қауымның кәсіби мерекесі Ордабасы ауданында да кең көлемде аталып өтті. Орталық мәдениет сарайында ұйымдастырылған шара барысында аудан әкімі Әліпбек Өсірбаев құттықтау сөз сөйлеп, білім беру саласына еңбегі сіңген бірқатар мұғалімдерді құрмет грамотасымен марапаттады. Сонымен бірге бұл жолы білім саласының дамуына үлес қосып келе жатқан тағы бірнеше ұстаз аудандық мәслихаттың облыстық кәсіподақтар кеңесінің марапатына ие болса, шара соңы концерттік бағдарламаға ұласты. Ұстаз ұлағатты есім. Ол әрбір азаматты білім нәрімен сусындатып, үлкен өмірге қадам басуына жол ашатын тұлға. Ұстаздар жайында халқымыздың ұлы батыры Бауыржан Момышұлы. Ұстаздық ұлық емес, ұлы қызмет. Себебі ұрпақтарды ұстаз тәрбиелейді. Болашақтың басшысында, данасында, ғалымында, еңбекқор егіншісінде, кеншісінде ұстаз өсіреді. Өмірге ұрпақ берген аналарды қалай ардақтасақ, сол ұрпақты тәрбиелейтін ұстаздарды да солай ардақтауға міндеттіміз деген. Міне осындай үлкен құрметке лайық жандардың кәсіби мерекесі Ордабасы аудандық мәдениет үйінде кең көлемде аталса. Шарада сөз алған аудан басшысы Әліпбек Өсербаев барша білім саласы қызметкерлерін айтулы мерекемен құттықтап өтті. Ұлылардың басында ұстаз тұрады деген даналық сөз бар. Бұл бекер емес, осы міндетті сіздер әрдайым ізденісте абыроймен атқарып жүрген сіздерді өте еңбекқор жан деп атасақ ешқандай қателеспеген болар едік. Арқалы ақынымыз Мұхтар Шахановтың айтқан бір сөзі бар: ерлікті жасамаудан оны бағаламау әлдеқайда қауіпті деген. Сондықтан да осының аясында мінекей сіздердің әрдайым ізденісте болып, білімдеріңізді арттырып, өздеріңіздің адал еңбектеріңізбенен қандай да құрметке болса да алаяқты жандасыздар. Іліп түспейтінді білдіретін, білмейтінді білдіретін, санаға ақыл құятын, арманыңды қияға қиялататын ардақты жан деп өмірге, өмірді білуіңе себеп болатын, тіршілікке кірісуге көмек болатын, әркез аялайтын, нәрісін аямайтын нағыз жандар сіздер деп құрмет көрсетеміз. Сондықтан да құрметті қадірмен достыңыздар, баршаңызды кәсіби мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Мерекелік жүрекжарды жылы лебізін арнаған Әліпбек Шәріпбекұлы бұл күні білім саласында еселі еңбек етіп жүрген бірқатар ұстаздар қауымын арнайы құрмет грамоталарымен марапаттады. Олардың арасында Айтбай Шерімқұлов атындағы жалпы орта мектебінің директоры Маруа Тілешқызы да бар. Білім беру саласында 42 жылдан бері еселі еңбек етіп келе жатқан ұстаз осы жылдар аралығында талай шәкіртті білім нәрімен сусындатып, үлкен өмірге қанат қақтырды. Біздің мектебімізде 105 мұғалім қызмет жасайды. Қазіргі таңда мектебіміз кешегі ұлттық бірыңғай тестілерден жоғарғы белестерден көрініп жатырмыз. Мектебіміздің мұғалімдердің жетістіктері өте көп. Әрине, мен өзім осы мектепте қызмет жасағалыма 42 жылдан астам еңбек етіп жатырмын. Осы еңбегімді бағалап, аудан әкімінің құрмет грамотасымен марапатталып отырмын. Әрине, аудан басшыларына алғысым шексіз. Менің осыншалықты ұзақ жылғы еңбегімді бағалап осындай құрметке ие болатқаныма алғысым шексіз. Құрметті Ордабасы ауданының бүкіл Қазақстан ұстаздарын мына төл мерекемізбен құттықтаймыз. Еңбекте табыс, шығармашылық табыс тілеймін. Отбасыларыңыз аман болсын. Тек қана мынау өсіріп отқан балаларымыздың, оқушыларымыздың, шәкірттеріміздің қызығын бірге көрсе берек. Кәсіби мерекеде еңбегі еленген ұстаздардың тағы бірі Бақытжан Қалымбетов болатын. 40 жылға жуық уақыт жастарға сапалы білім, саналы тәрбие беру жолында тер төгіп келе жатқан азамат ұстаз қауымы үшін ең мәртебелі марапат саналатын Ыбырай Алтынсарин атындағы төсбелгіге ие болды. Ыбырай Алтынсарин медалін алып отырмын. Өзім осы еңбегім шығар деп ойлаймын. Рахмет мынау менің еңбегімді сыйлап, менің еңбегімді құрметтегеніне. Осы күнге дейін 40 жыл адал еңбек еттім ау деп ойлаймын. Оқушыларды тәрбиелеуде, оларға білім беруде деген сол еңбегімді бүгін бағалап отырғанына өте қуаныштымын. Ал енді мынау ұстаздар күні бүгінгі құтты болсын. Ұстаз деген атқа лайықты болайық. Осы еңбегімізді жоғары ұстап отырайық. Ұстаз өз ісіне шынайы берілген, жаңалықты жатсынбай қабылдайтын, шәкіртінің жанынан нұр құйып, бақытқа жеткізсем деп жүретін ерекше мамандық. Сондықтан қай кезеңде болмасын, қоғамда ұстаздардың жөні де жолы да бөлек. Осында ізгі тілектер айтылған шара барысында Ордабасы ауданының білім саласына еңбек сіңірген бір топ ардагер ұстаздарды аудан әкімінің және кәсіподақ кеңесі мен мәслихатының арнайы марапаттары мен төсбелгілеріне ие болып жатты. Ұстаздық қарапайым ғана қызмет, бірақ оның жауапкершілігі, оның маңызы өте үлкен. Бұл мереке үлкен мереке, көпшілік қолдайтын, құрметтейтін мереке. Ал енді аудандық білім бөлімі және кәсіподақ комитеті бірнеше ұстаздарды осы мерекеге арнайы қонақ ретінде шақырды. Бұл да құптарлық іс.
осы салада 35 жыл еңбек еттік. Қарапайым ғана тіршілік, бірақ мен өзім ұстаздық мамандығымды мақтан етемін. Бұны әрдайым ұстаздарды құрметтеймін. Сондықтан барша ұстаздарды осы төл мерекесімен шын жүректен құттықтап, дендеріне саулық, отбастарына амандық тілеймін. Шоқан Уәлиханов атындағы жалпы гимназия мектебінде 25 жылдан бері ұстаздық етіп келемін. Бүгінгі таңда мұғалімдер күніне құрметтеп, елеулі еңбегімнің арқасында мұғалімдер күніне мені марапаттап, медал тағып, менің еңбегімді бағалап, өзімде бірнеше үздік мұғалімдер, тәуелсіздік туралы медалдармен марапатталған едім. Міне осыны еліп, еліме, халқыма, коллективіме рахмет, аудан әкіміне рахмет, осындай жетістіктерімді марапаттап, елге сый құрмет көрсеткеніне. Ұстаздардың мерекесі құтты болсын, еңбек етіп атқан еңбегін жемісін көрсін, әр уақытта биік шыңдардан көріне берсін. Ұстаздық еткен жалықпас дегендей, ұстаздық етіп бірнеше балаларды тәрбиелеп, биік шыңдардан көрініп, ерекше құрметке иелене беремісін деп тілек білдіремін. Жастарға білім беру жолында табанды еңбек етіп келе жатқан ардақты ұстаздарымыз тек шәкірттерінің мақтанышы ғана емес, бүкіл ел мақтанышы. Осы орайда ұлағатты жандардың кәсіби мерекелеріне арналған шара соңы концерттік бағдарламаларға ұласты. Абай Марпалда Төраханов, Айға қоғамдық телеарнасы.